оңтүстік Қазақстан облысы қашанда еліміздің діни орталығы болып келген. Көне Яссы шаһары бөтіндей бір өлкенің орталығы болды. Фараб кенті болса, көне ғылымға нәр беріп отырды. Кейіннен кенттердің орталығы ретінде руханиятымызға зор үлес қосқан Шымкент айшықтала түсті. Шымқаланың іргесіндегі бір ғана сайрамның өзінде ондаған ілім ошақтарының болғанын қазіргі зерттеушілер дәлелдеп отыр. Әсіресе ауыл үйлерін тұрғызуға оңтүстік аймақтар айрықша мән берген. Қазіргі тыныш заманда Шымкент халқы мешіттерін көбейтіп, тіршілігін құлшылығымен ұштастырып отыр. Соның жарқын айғағы ретінде Сейіткәрім қажы мешітін келтіруге болады. 4 орынбасар жігітім бар, найып имамдар. Одан кейін өзім бас имам және 2 апай бар, ұстаз апай. Жалпы осы адамдар осы мешітте қызмет етудеміз. Одан бөлек бұл мешіт өз Еңбекші ауданы орталық мешіті болған себебінен Шымкент қаласы 4 ауданға бөлінеді. Соның бір ауданы Еңбекші ауданының бас мешіті болып осы саналады. Және бізге қарасты 26 мешіт бар. Осы мешітке қарасты сол 26 мешіттің имамдары біздерге келіп ай сайын семинар, жиналыстар, кезекті есеп беру жиналыстарын өткізіп отырамыз. Мешіт мекені. Сейіткәрім қажы мешіті Шымкент шаһарының шығыс жақ бетіндегі Еңбекші ауданында орналасқан. Қаланың Теріскей Мөлтек ауданынан орын тепкен мешіт Рысқұлов және Жолан Батыр көшелерінің қиылысына жақын салынған. Төңірегіндегі тұрғындардың келіп кетуіне ыңғайлы жерге тұрғызылған Сейіткәрім қажы мешіті үлкен даңғыл жолмен өтіп бара жатқан жолаушылардың да құлшылық етіп шығуына өте қолайлы. Мешіттің айналасында негізінен көп қабатты тұрғын үйлер шоғырланған. Мешіттің төңірегінде орта білім беретін бірнеше мектеп, сауда орындары мен үкіметтік мекемелер бар. Осы сәтті пайдаланып, жалпы мұсылман қауымынан сұранатыным біздің мешітке құлшылыққа келсін. Барлық ыңғайлы, барлық жағдай жасалған себебінен біздің мешітке құлшылыққа, намазға жамағаттарды, адамдарды, мұсылмандарды шақырамын біздің мешітке. Осы Теріскей Мөлтек ауданындағы Сейіткәрім қажы мешітіне құлшылыққа келіңіздер деп шақырамын. Мешіт тарихы. 1991 жылға дейін бүкіл Шымкент қаласы бойынша Шыңғысбай қажы деп аталатын бір ғана мешіт жұмыс істеген. Егеменді ел болып, тәуелсіздігімізге қол жеткізген тұста Шымкентте ондаған мешіт бір мезетте бой көтере бастады. Әсіресе 2000 жылдан бері қарай Шымкент қаласында тұрғызылған алла үйлерінің саны күрт өсті. Теріскей Мөлтек ауданында құлшылық орны жоқ болатын. Жергілікті халықтың өтініші бойынша Сейіткәрім қажы мешіті тұрғызылып, ел игілігіне берілді. Облысымызда қажылар комитетінің төрағасы, қасымыздағы медресенің төрағасы Халилла Матжанов деген кісі осы қазіргі сіздермен біздердің сұхбаттасып отқан мешітіміздің осы жерін қос актісін алып, Әбдейіп деген әулетті тауып, осы мешітімізді салып беруге сол кісі атсалысты. Құжаттарын бәрін туралап берді. Рахмет айтамыз енді жаңа ол кісіге. Қасымыздан сол қарилар медресесін асып 2010 жылдан бері 70 баланы оқытып жатыр. Мешітті салған ағамыз Шыңғыс ағамыздың бірге отырған кездегі сұхбатында айтып қалған әңгімесі бар еді. Сол мешітті көп адамдар өздері жағдайын жасап, завод фабрикаларын ашып, барлық нәрсені істеп, енді не істеймін деген кезде барып, осы мешіт салуға кірсет. Бірақ мен ондайды істемейін, мен ең әуелі бірінші мешітті бастап салайын. Содан кейін барып, ары қарай өзімнің кәсібімді істеймін. Сонда өзінің жаңадан соғып жатқан ғимаратын тоқтатып, бүкіл құрылысшыларды, бүкіл қаражатын осы жерден, осы жер мешітке зәру ғой. Осы жерге бір мешіт керек болып тұр ғой деп, мынау айналасындағы 4-5 ауданда, Мөлтек аудандарда мешіт жоқ екендігін көріп, сол ағаларымыз, Құдайға шүкір, осы жерден 1,5 жылдың көлемінде мешіт тұрғызып берді. Осындай жер бар деген ұсыныс білдірді. Соған біз ойланғанда жоқпыз, келдік те, проектісін, жобасын жасатып, осы кісіге жобасын бар, осы 7 баланың мен барлығы бірдей атсалысып, осыған тапқан дүниесін, жинаған дүниесін осыған қосып, осы енді ғимаратты салып, мешітті 2008 жылы тапсырдық. Қойылған имамдар да жақсы, сауатты, көмекшілер де сауатты,
мен осы жердің бір бос тұрғанын көрген емеспін. Өзімізде талай келіп, жұма намазы болсын, қатысып кетеміз. Бұл жердің енді белгілі батқан сабағы да ол бөлек тема. Мен ойлаймын, ол қазір мақтан тұтатындай белгілі батқан, істеліп жатқан қызметіне осы мешіттің мақтан тұтатындай жер болып тұр. Мешіт сәулеті. Сейіткәрім қажы мешіті еңселі ғимарат. Қабырғалары биік етіп өрілген мешіттің сары түсті күмбезі де алыстан көз тартады. Мешіттің ауласы шағын, жамаға жүретін жолдарға қыш тақталар төселген. Әрі үлкен, әрі сәулетті етіп тұрғызылғандықтан және 9 жолдың торабынан бой көтергендіктен Сейіткәрім қажы мешіті Еңбекші ауданының бас мешіті болып бекітілді. Осы Сейіткәрім қажы мешітінің бір ерекшелігі мынау көп қабатты үйлердің арасында орналасқан себебінен жамағат жалпы қайсы уақыт намазға болса да адамдар саны көбірек басқа мешіттермен салыстырғанда. Одан бөлек біздің тағы бір мешітіміздің ерекшелігі қасымызда ықылас қарилар дайындау орталығы бар. Ол жердің шәкірттері 5 уақыт намазға бізге келіп отырады және намаздан кейінгі тілауатта да солар өздері Құран қайталап отырады. Жалпы Құранды дұрыс оқуға үйренем, сауат ашам деп келген кісілер болатын болса, бізге келіп дәріс алуларына да болады. Қазіргі уақытта әрбір жамағатымыз өз алдына Құран оқи алатындай дәрежеде, хадистерге қарап, оларға мағына шығаратындай араб тілінде үйренуге ден қоюда. Аллаға шүкір, осы нәрселер жемісін беріп, жамағатымыз әрқайсысы өз отбасыларына хадис айтылғандай білгендерін үйретіп жатса, онда біздердің әр отбасыларында осы ілім жемісі өзінің жемісін беріп, иншалла әр отбасы хақиқи мұсылман отбасы болуларына септігін тигізіп жатыр. Мешіттің ішкі сәулетіне де ерекше мән берілген. Оған бас сұққан адам айрықша сезімде болады. Ең әуелі мешіттің іші жарық екенін аңғарамыз. Ал үйінің бір қабырғасы түгелімен терезеден тұрады десек болады. Имам намаз оқитын михраб пен уағыз айтатын мінбер ерекше әрленген. Ал жоғарыға көз салсақ, күмбезінің айналасы қазақ халқының ою-өрнегімен әспеттелген. Бұл мешітімізге келіп, құлшылық жасап, ғибадат жасаушылардың арасында тек қана ол қолы бос, зейнетке шыққан адамдар ғана емес, оның ішінде небір жастар, небір ілімді, ой өрісі дамыған заңгер ағаларымыз, бауырларымыз бар, кәсіпкерлеріміз бар, көзі ашық, көкірегі ояу болған небір кісілеріміз бар. Міне сол кісілердің ішінде Құдайға шүкір осы мешітімізде ұстаздарымыз Құдайға шүкір дәріс беріп, сол кісілерге Құран үйретіп, соны тәжірибемен үйретіп, қазір Құдайға шүкір мынау Құранды жүзіне қарап оқитын дәрежеге жетті. Және өздерінің арасында осы мешітте 30-40 адам өздері Құран тобы деп құрып, солар күніне 10-20 беттен Құранды оқиды. Мешіт жамағаты. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының 2015 жылғы тұжырымдамасы бойынша еліміздің әрбір мешітінде намазға жиналған жұртшылыққа күн сайын уағыз насихат айтылуы қажет. Сейіткәрім қажы мешітінің имамдары да ағартушылық ісіне әр күн сайын 5 минут уақыт бөліп, 5-ін намазына жиналған жамағатқа аз кем уағыз айтады. Намаз есіктері жабылатын болса, онда өзге де амалдардың да есіктері жабылады дейді. Яғни бұл нәрсені намаздың қиямет күні ең бірінші біздердің алдымыздан шығып, ең бірінші пенденің сұралатын амалы екен. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде келтіреді, қияметте, қиямет қайым болған кезде пенденің амалдарынан ең бірінші сұралатыны оның намазы дейді. Егер де сол намаздары бүтін болатын болса, намаздарын толық орындаған болса, онда ол құтылып, әрі игілікке қол жеткізіпті дейді. Ал егер де намаздар толық болмаса, онда ол апатқа ұшырап, құрдымға кетіпті дейді. Қайғыға душар болыпты дейді. Яғни 5 уақыт намаз ертең қияметте біздердің құтылуымызға себепкер болатын амалдар екен. Құлшылық үшін мешітке келушілердің қарасы мол. 5-ін уақытының өзінде 3 сап толып намаз оқиды. Мұндағы қызметкерлердің айтуынша, мешіттегі 5 уақыт намаздың әрбіріне
150-ге тарта адам жиналады екен. Негізінен жастар. 50-ден асып егде тартқан ел ағалары да жамағат намазынан қалмай мешіттің көркін айналған. Имандылықтың нәріне өзің шын ықыласпен бағытталсаң, оны алынбайтын нәрсе жоқ. Оны үйренуге болады. Ешқандай жас таңдамайды оны. Мен соған айтар едім. Мына үлкен өзіме жасты барлық жаңағы қарияларға, яғни салих амал істеп, жаңағы өзің соны үйреніп, сәждеге басыңды тигізіп, Алладан тілесең, Алла саған әр уақытта жол ашық. Бір қадам Аллаға аттасаң, Алла айтады, мен саған 10 қадам жақындайын дейді. Яғни сол себепті мынау кәрі, менің жағдайым келмейді, намазға ешқандай шамам жоқ деген сөзге мен сенбеймін. Алла Тағала мінекей, шын имандылық болса, бәрін алуға болады. Мешіттегі дәрістер. Сейіткәрім Қажы мешітінің ауласында елімізге танымал Ықылас қарилар орталығы жұмыс істейді. Жыл сайын бірнеше қари дайындалып шығатын, бұл орталықтың ашылғанына 10 жылға таяған. Шәкірттерге бірнеше ұстаз тәлім береді. Шет елден арнайы мамандар да тартылған. Сейіткәрім Қажы мешітінің ауласымен бірге орналасқандықтан біз жобалар болсын, басқа болсын, көп нәрсені осы мешітпен бірлесіп тығым қарым-қатынас жұмыс істейміз. Жалпы сабақты, дәрісті осы ғимаратта, орталықта дәріс оқыса, қайталауын, намазды, басқа дұғаларды, ғибадаттарын осы мешітте. Балдарым сол жақта болады көбіне, сол жақта оқиды, сол жақта құлшылығын жасайды. Кейбір ұстаздарымыз осы жұма уағыздарында өткеріп береді, кешкі шам мен құптан арасында уағыздарында жалпы жүргізіп береді. 2010-нан бері Құранда жылда 4-5 шәкірт шығады жалпы. 4-5 шәкіртпен есептеген уақытында қазір уақытта 20-30 шәкірт шығардық. Біз 30 шәкірт шығардық. Осы жылы 10-ға жуық шәкірт шығарамыз деген жоспардамыз, Құда қаласа. Бұдан кейін де сол 10 жобасын ұстап тұрамыз ба деген жоспарымыз бар жылдық мөлшер бойынша. Құран жаттаудың қыр-сырын үйреніп жатқан шәкірттерге сыртынан қарап қызығасың. Санақ деп аталатын тәсілмен Құран жаттап жүрген Саят есімді шәкірт Алланың ұлық сөзін толығымен игеріп үлгерген. Біз күніге бір бет жаттаймыз, бір бет жаттау тәсілі. Бір бетте 15 қатар болады, 15 қатардың 5 қатарына 100 санақ, 5 қатарына 100 санақ, 5 қатарына 100 санақ қыламыз. Сосын 7,5 қатарына 100 санақ, 7,5 қатарына 100 санақ қыламыз. Сосын барлығына қосып 100 санақ қыламыз. Соны ұстазға Құраннан сабақ тапсырамыз. Ал қайталау кезде тапсырған сабақты бір күн сабақты қайталап тапсырамыз. Осы Құранды қайталағанда мешітте отырып қайталаймыз. Жанымызда Сейіткәрім мешіті бар, сонда 5 уақыт намазда сонда барып оқимыз. Күнделікті 5 уақыт сол жерде оқимыз. Құранды қайталағанда сол жерде. Қарилар орталығына қабылданған шәкірттер мешіттің іргесіндегі Қазақ орта мектебінен тәлім алады. Мұнда олар тек діни білім ғана емес, сонымен қатар қазақ халқының көнеден келе жатқан түрлі өнерлерін үйренеді. Мектеп аралық әртүрлі жарыстарға қатысады. Иман тақырыбында әсерлі қойылымдар қояды. Қазақ халқы немесе мұсылман адам бәрі жаңағы білімде де білікті болуымыз керек. Өйткені біздің Хазреті Муфтиіміздің өзінің айтқандай, біз мұсылман адамдар бәрі нәрсе екеміз келуіміз керек. Егер де біз тек бір саланы ғана меңгеріп қана қойсақ, біз ұтыламыз. Керісінше, жастайымыздан осындай ұлт жанды азаматтарымызды тәрбиелеп шығарсақ, оларды еңбекқорлыққа, білімділікке, оларды байытқан кезде осындай қоғамдағы болатқан мәселелерді шешуіне біз жол көрсетсек, міне біздің болашағымыз жақсы болады деп ойлаймын. Бір бағытта оқыса бала онымен шаршайды. Сондықтан да біз баланы осы неге ынталандыру үшін оларды жаңағы біз арнайы қандай бойында қасиет бар жаңағы өнерден. Сол нәрсесін көріп бақылап осы балалардың халыққа көрсетті. Енді бұл жер біздің өнер мектебі емес, немесе бір өнер саласының нелері емес, бірақ балаларымыз сол өздерінің талпыныспен, өздерінің бойларына қасиеттерін көрсеткісі келіп, осы біз арнайы қонақтарға іс-шаралар ұйымдастыратын жағдайымыз бар. Соңғы 5 жылдықта Шымкент шаһарының халқы миллионға жақындап, ірі мегаполиске айналды. Әл-ауқаты жақсарған халықтың имандылыққа деген бет бұрысы да күшейді. 30 жыл бұрын қалада жалғыз мешіт жұмыс істеп тұрған болса, қазір олардың саны 107-ге жеткен. Ширек ғасырда еңсесін тіктеп үлгерген елімізде тұрақтылық пен тыныштық ұзағынан болса, оңтүстік шаһардың мешіттері бұдан да көбейе түсетіндігіне сенімдіміз.
Алла бәрімізді жүрегі мешітке байланған тақуа жандарының қатарынан етсін деп тілейміз.